Қостанай облысында былтырғы алапат орман өртінен кейін техникаларды жаңартпақшы. Бұл туралы аймақ әкімі мәлімдеді. Құмар Ақсақалов оған бюджеттің қаржысы жұмсалады дейді. Одан бөлек қазір орман шаруашылығының мамандары жанған ағаштарды кесіп сатып жатыр. Одан түскен пайданы да өрттің алдын алуға жұмсамақ. 67%-тен 90%-ке дейін жетпекшіміз. Алты жаңа судай, жаңа өрт сөндіру машиналары сатылатын болады. Және де 40-тан аса тракторлер, олар барлығы да кәдімгідей осы өрт болдырмау үшін.